Үкмет күршпен мақтадан суды үнемдеу керек дейді. Ал әкімдіктер тапсырманы орындай алмай отыр. Меморандумға сәйкес Түркістан облысы биыл ағалтын өндіру көлемін кемітуі тиіс еді. Алайда егіс алқабы 16 мың гектарға артық. Мұның себебін шаруалар бұған дейін де айтқан болатын. Мақта егуді қойып басқа ауыл шаруашылығы дақылдарын егу керек дейді. Ол далбасаң менің түсінігімше. Себебі біздің Мырзашөл өңірінде қазір 3-ші етап жер сорланып жатыр. Жер сорланып жатыр. Ал енді жылда осы мақта поляны тазартып, сорын шайып тұрмаса, бұл жыл 130 мың гектар жер полный істен шығады. Қызылорда облысында да осы проблема. Өсуі тежелуі тиіс күріш керісінше көп егілуде. Биыл дақыл 90 гектар алқапты алып жатты. Негізі бекітілген шегі 75 гектар. Ал Сыр өңірінде күріштің экологиялық және экономикалық маңызы зор саналады. Сондықтан да өсімін бірден тоқтату қауіпті құбылыс. Егер аймақта күріш көлемі күрт төмендетілсе, инженерлік тегістелген жерлердің екінші тұздауына әкеп соғатыны белгілі, бұны ғалымдар дәлелдеп отыр. Сондықтан ауыспалы егіс тәртібін қатаң сақтап, біз күріш дақылын көлемін кезең-кезеңмен 75-80 мың гектарға тұрақтандыратын боламыз. Яғни алдағы жылы күріштің егістік көлемін 85 мың гектарға дейін төмендету көзделіп отыр. Сөйтіп қысқарған 6 мың гектарына су аз шығындалатын дақыл түрлерін себуді көбейтпек. Мысалы, мал азығы, майлы және бақша дақылдары. Күріш сияқты суды көп қажет ететін дақылдар үлесінің 75 мың гектарға дейін және мақта дақылдар үлесінің 100 мыңға дейін гектарға дейін азаю күтілуде. Сондай-ақ 2030 жылы егіс құрылымында масақты дәнді дақылдарды 50 мың гектарға дейін азайту жоспарлануда. Ал аталған дақылдар алқабы азаймаса 10 жылда су тапшылығы 12 текше шақырымды құрауы мүмкін. Сондықтан үкімет басшысы су үнемдеу үшін бекітілген егіс жоспарын қатаң ұстануды тапсырды. Тағы су үнемдеу технологияларын енгізуге және суды есепке алуды цифрландырудың маңызына тоқталды. Түркістан облысына іске асырылған магистральдік арнаны цифрландыру бойынша пилоттық жобаны су шаруашылығының барлық негізгі объектілеріне тарату қажет. Сумен қамтамасыз етілудің төмендеп бара жатқанын ескеріп, су алудың қолданыстағы лимиті аясында су ресурстарын ұтымды пайдалануды қамтамасыз ету керек. Мәселені реттеуге су ресурстарын басқару мемлекеттік бағдарламасы әзірленді. Енді шаруаларды ылғал үнемдеу технологияларын қолдануға ынталандырып жатыр. Яғни инфрақұрылымды жүргізуге жұмсалған шығынның 50% инвестициялық субсидиялау негізінде мемлекеттен өтеледі.